Түркістан облысы Сайрам ауданындағы Айтеке би ауылы әлігінге әлеуметтік мұқтаждықтардан көз ашпай келеді. 700-ге жуық отбасы не ауыз суға, не электр жарығына жарыған емес. Жаңбырлы күндері ми батпаққа айналатын көшелерден аяқ алып жүрудің өзі мұң. Тілші тарқатады. Ауыл жұрты 10 жылдан бері осылай автокөлікпен тасымалданатын сумен өзегін жалғап отыр. Бір мәшинесі 4000 теңге, бірақ оның өзі лас. Апта өтпей жатып құрттап, жәндіктері жыбырлап шыға келеді. Бір аптадан кейін осы суға қарасаңыз, ішуге тәбетіңіз тартпайды. Бірақ соны ішкіземіз балдар, ішек ауру, тер ауру бәр болып жатыр бұл жерде. Ауыз судың машақаты күн суытқанда тіпті көп. Есік алдындағы ыдыстардың ішіне су қатып, оны ауылдың өзі мұңға айналады. Мұндайда астына от жағып, ішінен бір шелек суды әрең іліп алады. Алдымыз қыс. Ертең арғын қар деп отыр. Аяз болады деп отыр. Не істейміз онда? Мұз қатып қалады осындай. Осындай от жағамыз, қиналамыз. Балашағы үшін не істемейміз? Жұрттың жанайқайынан соң былтыр ауылда ауыз су жүйесінің құрылысы басталды, бірақ көп өтпей аяқсыз қалды. Пластик түтікшелер әр жерде бір ширатылып, көше бойларын қазып орнатып кеткен құдықтардың беті сол күйі ашық жатыр. Суды кіргізетіндей, бірақ қазбайын ба дейміз енді. Мынау қазір батпақ, канализацияның бәрі ашық, оның ішінің бәрі толды, ана труба сынды, қайтадан қазу керек болады енді. Ел жаңа құрылыс атап кеткен аймақта электр жүйесі жұрттың жүйкесін шұқартты. Тұрғын үйлер жекенің иелігіндегі трансформатордан жарық алып отыр. Оның бағасы қымбат, жарығы әлсіз. Свет қалай өшеді, үйіміз мұздайды. Қыста бізде проблема ужас. Дата бұл квартираларға шығып кеткен кездеріміз болған. Жас бала, бәрінде жас бала бар. Свет өшіп қалады, жоқ дегенде 2 сағат өшеді ғой. Кешенің өзінде жел жоқ, ештеңе жоқ, 2 сағат өшті. Ауыз су құрылысына қазынадан 444 миллион теңге бөлінді, жарыққа 307 миллион. Қазынаның қыруар қаржысына тартылған жүйелер арзымайтын ақшаның жетіспеушілігінен аяқсыз қалған. Содан бері аудан облыстан сұрайды, облыс қырын қарайды. Құрылыс басшылары сояқта осы қаражатты бөлуге жұмыс жасап жатыр. Осы 2021 жылдың аяғына дейін елді мекенге сумен, электр жүйесімен қамтамасыз етуге жұмыс жасап жатырмыз. Жетпей тұрғаны 30 миллион теңге. Бұл қаржы сметада қаралғанымен облыс түгендеп бере алмай келеді. Мердігерлер алашаға қолына тисе, суды да, жарықты да жыл соңына дейін тартып бермек. Ал жұртты мезеткен батпақ жолдарды жөндеу тек келер жылдың еншісіне қалып тұр. Түркістан облысының Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.